Қостанай облысында оқушыларды тасымалдауға арналған жаңа автобустар тұрақты қаңтарылып тұр. Бұл көліктердің кілттері салтанатты жағдайда Наурыз мерекесі қарсаңында аудандық білім беру бөлімдеріне табыс етілген еді. Алайда 28 автобус иелеріне жетпеген, ал Шалғайдағы ауыл балалары мектепке әлі күнге ескі көлікпен қатынайды. Қарағандыда құрастырылған автобустар ыңғайлы әрі жайлы, жылдамдықты шектегіші, қауіпсіздік белдігі, ауа реттегіш жүйесі бар. Сондай-ақ пандус пен жүргізушіні шақыру түймесі жабдықталған. Бірақ мақтау келіскен 1 миллиард теңгеге сатып алынған автобустардың жолда жүруге рұқсат құжаттары болмай шықты. Все автобусы находятся на гарантии. Барлық автобустар шығарушы зауыттың кепілдігінде тұр. Сондықтан GPS орнатудағы әр өзгеріс өндірушімен келісілуі керек. Бұл өте ұзақ процесс. Қазір құжаттар дайын. Енді GPS орнатып сақтандыру шартын жасау үшін мемлекеттік сатып алуға конкурс жарияланды. Мамыр айында автобустар жолға шығуы тиіс.